өңірде құрылыс қарқынды мәселен былтыр облыста үш спорт кешені пайдалануға берілді бұдан бөлек сегіз нысанның құрылысы аяқталды ал биыл елу орындық амбулатория салынады равиль ашығалидің сюжетінде Өткен жылы облыста 904 бүтін оннан шаршы метр тұрғыны қолдансықа сұға берілді. Бұл 2020 жылмен салыстырғанда 8 бүтін оннан 2 пайызға көп. Оған қоса білім беру саласына қарасты нысандар салу бойынша бір қатар үш шаралар атқарылуда. Атап айтқанда бұл демеушілер қаражаты есебінен 1200 орындық 21 мектеп пен республикалық бюджет есебінен 5 оқу орын салу жұмысы жоспарланы Бала құр... ә, тоғыз балабақша құрылыс жұмыстары жүргізілуде жүз алпыс орындық балабақша құрылысын ә, енді бастау жоспарлануда яғни жаңағы ә, сатып алу конкурстері рәсімделуде облыс аумағында екі мың жиырма жылы екі орындық төрт ә, мектептің құрылысы аяқталды үш мың үш жүз орындық сегіз мектептің құрылысы монтаж жұмыстары қазір екенде ә, жалғасын тауыда одан бөлек денсаулық сақтау саласында да бірқатар құрылыс жұмыстары атқарылды өткен жылы жергілікті бюджет есебінен екі нысан сонымен қатар демеушілер қаражаты есебінен бір нысан құрылыс аяқталды ал биыл шаһарда елі орындық амбулатория құрылысы басталды ағымдағы жыл бір денсаулық сақтау нысаны құрылыс жұмыстарын бастау жоспарлануда яғни атырау қаласы балаларға арналған оңтайландыру орталығына 80 орындық жапсажай құрылысы сегіз денсаулық сақтау нысандарына жобалау сметалық құжаттама жасақталда және бес нысанның жобалау сметалық құжаттамаын жасақтау үшін да, тендерлік рәсімдер жүргізілуде мәдениет саласы назардан тыс қалмайды дейді нұрберген құсайынов оған дәлел биыл жергілікті бюджет есебінен шаһарда мың орындық бес мәдениет үйінің құрылыс жұмыстары жүргізілуде равил ашықали жаңалық қызметі